Міржақып Дулатұлы, Бақытсыз Жамал. 2 бөлім. Оқушылар, хикаямыздағы оқиғалар жоғарыда айтылмаш Сәрсенбайдың үй ішіндегі кісілерден басталғаны себепті анық аңлатпақ үшін Сәрсенбайдың кім екендігі һәм қандай кісі екендігін жазамын. Сәрсенбай ешбір ғылым оқымаған момын, мал баққан кісі еді. Атасынан артық дәулет қалмаса да, берірек келген соң малы да жақсы болып, жылқысы 100-ден асып, 200, 300 деп қой да бітіп, қатардағы малды үйінің біріне қосылып еді. Бірақ мал жағынан көңілі хош болса да, Сәрсенбайдың жамағаты Қалампыр ғұмырында бала көтермей, бұл екеуі балаға мұқтаж еді. Сәрсенбай бағыз уақытта өзі де һәм жан ашитын жақындарының сөзімен де бала үшін бір тоқал алуды ойласа да, Қалампырдан аса алмай әне-міне деп жүреді. Бір күні бір мәжілісте отырған уақытта бір құрдасының қымыз ішіп қызып отырып, әзілмен болса да, шынымен болса да, сөз арасында: «Ей Қубас, сонша малды айдап жүріп, дұрыстап зекет бермейсің, қажыға бармайсың, кім үшін жинап жүрсің? Ақырында Қалампырдан қорқып тоқалды алмадың» деген сөзін естіп, сол күні үйіне бек мұңайып келіп, Қалампырмен сөйлеспестен жатып қалып еді. Ертеңіне ауылдағы 1-2 ағайындарын шақырып алып: «Міне, мен сіздерді шақырғаным үмітсіз шайтан деген, мал бітпес жігіт болмас құрарына қара, ұл таппаса ел болмас тұрарына қара деп бұл уақытқа шейін сабыр етіп жүрдім. Енді мен болсам 40-тың екеуіне келдім. Қалампыр да биыл 33-те. Қалампыр пайғамбардың сүннәті ғой, сен де рұқсат бер. Ағайыным, сіздер осы жұмысты қолға алыңдар. Міне, біраз қанағат бар ғой, мен енді бел байладым» деп ақырғы сөзін мағлұм етті. Қалампыр қанша ұнатпаған болса да, бұл сапарда Сәрсенбай да һәм басқалар да бір ауызды болып, сол жерде уағда қылғанын көріп, іші суып, енді сөйлегенімен қолдан еш нәрсе келмесін біліп: «Не қылсаңдар ықтияр, әуелінде мен де тоқал алма деген жерім жоқ. Маған несін айтасыңдар?» деп түсі бұзылып, үйден шығып кетті. Мұнан кейін көп уақыт өткізбей Сәрсенбай бір қызды айттырды. Өздеріне 40 шақырым жерде Сайболат деген елде Жарас деген молланың бір ұлы, бір қызы бар екен. Молла опат болған соң, әйелін бір жақын кедей әмеңгер алып, әлгі 2 жетім соның қолына шығып еді. Сәрсенбайдың айттырғаны осы молланың қызы Шолпан еді. Шолпанның жасы 14-ке жетіп тұрған соң, Сәрсенбай малын төл беріп, келер жылында алып та қойды. Марқұм Жарас молла тірі уақытында Шолпанды өзі оқытып, Құраннан 2 шығып, азырақ хат та танып қалған еді. Қалампыр әр уақытта Шолпанды күндестікпен, сөзімен де, қолмен де ренжітіп жүрді. Шолпан 17 жасқа келгенде манағы Сәрсенбайдан тоғып ішінде сүйінші сұраған, қыз бала тауып, Сәрсенбай 45-ке келгенде ғұмырында көрген баласы осы еді. Сәрсенбай зор қуанышта болып, шілдеханаға қанша қыз боз бала жиып, ойын ойнатып, қыз бала демей, көл басын шақырып, той қылып, баланың есімін Жамал қойып еді.